Бабалар ізімен ғылыми экспедициясы Шарухан шахарынан кейін 100 шақырындай жол жүріп, үзім атаулы қалада аялдады. Бұл атырапта батыс дешті қыпшақтың әскери бекінісі орналасыпты. Сондай-ақ Балын атты қыпшақтар елді мекенінің орны осы маңайда болуы мүмкін дейді тарихшылар. Игорь жасағы туралы жырда айтылғандай, және Харьков зерттеушісі Гит Мансаның дерегінше, бұл жерде қыпшақтардың соңғы әскери бекіністері орналасқан. Мына ұзын қорғанның кейінгі атырап, 100% дешті қыпшақтың жері саналады. Біз бұған дейін барған Донецк қалашығында Русьтің шекарасы болған. Үзім қаласы шығыс пен батысты байланыстыратын негізгі халықаралық қақпа рөлін атқарған. Ол жерден үш бірдей сауда керуені өткен. Әскери бекіністер біріншіден қауіпсіздік үшін жасалса, екіншіден экономикалық қарым-қатынасты қадағалайтын кеден бекеті болған іспетті. Бұл деректерді нақтылай түсу үшін әлі де археологиялық зерттеулер жүргізу керек. Мынау тарихшылардың, ғалымдардың айтуы бойынша, бұл арада үлкен қорғаныс бекіті болған. Ол 12-13 ғасырдан бері келе жатқан қорған. Бұл қорғанның неге салатын білесіздер, өйткені міне осыдың көпісі бір 100 шақырым жерде Харьков тұр. Ал енді Харьковтен бері қарай көпісі бір 20-30 шақырым жерде шегара басталады. Шегара Половецкий поле дейді, или болмаса біздің бабаларымыздың тұрған жері. Қыпшақтардың тұрған жері шекарасы. Олар осы арада 200 жылдың сыртында тұрды. Олар өлі келгенде Қазақстан территориясынан Алтайдан келді. Бірақ бұларға келіп қоныстанып қалды 200 жылдың сыртында.